Саламатсыз ба, урматтуу тыңдоочулар. Казакстан Республикасы Ички иштер министрлиги Бермек Бейсенов атындагы Караганды академиясы кәсіби психологиялық даярлық және ішкі істер органдарын басқару кафедрасы. Бүгінгі бейне дәрісіміздің тақырыбы ішкі істер органдары қызметкерлерін кәсіби психологиялық даярлаудың түсінігі, мақсаттары мен міндеттері. Бейне дәрісті оқушы Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясы кәсіби психологиялық даярлық және ішкі істер органдарын басқару кафедрасының оқытушысы полиция аға лейтенанты Өмірзақов Мадияр Дарханұлы. Бүгінгі бейне дәрістің оқу сұрақтары, яғни тақырыптар бойынша талқыланатын сұрақтар: кәсіби психологиялық дайындықтың мәні мен міндеттері, бұл бізде бірінші сұрақ болады талқыланатын. Екінші сұрағымыз: ішкі істер органдары қызметкерлерінің кәсіби психологиялық тренинг әдістері. Бірінші сұрақ: кәсіби психологиялық дайындықтың мәні мен міндеттері. Ішкі істер органдары қызметін жетілдіруде негізгі бағыттардың бірі болып, ол қызметкердің кәсіби психологиялық даярлығы болып табылады. Ішкі істер органдарында қызметкерлерді кәсіби психологиялық даярлаудың мақсаты болып, олардың даярлығын кәсіби әрекетке сауатты, дәл қызметтік әрекетіндегі қандай да болмасын қиын жағдайда жоғары жұмысқа қабілеттілігін қалыптастыру болып табылады. Кәсіби психологиялық даярлық ол құқық қорғау органдары қызметкерлерінің кәсіби қолданбалы арнайы ұйымдастыратын даярлығының түрі. Психологиялық дайындық ол қызметкердің кәсіби шеберлігін жоғарылатады. Ішкі істер органдарында қызметкерлердің психологиялық дайындығы бұл арнайы ұйымдастырылған қызметкердің іс-әрекетін қажетті сапаларды белсендету мен қалыптастыруға, жедел қызмет тапсырмаларын тиімді және сәтті орындауды қамтамасыз етуге тікелей бағытталған процесс. Ішкі істер органдары қызметкерлерінің психологиялық дайындығының мазмұны: ол бірінші, кәсіби маңызды таным сапаларын қалыптастыру мен дамыту. Екінші, қылмысқа қарсы күреске психологиялық дайындықты қалыптастыру. Үшінші, мамандандырылған жедел қызмет қызметінің әртүрлі аспектілерінде психологиялық бағдарлаудың дамуы. Төртінші, әртүрлі жедел қызмет жағдайындағы мінез құлық дағдыларын қалыптастыру. Бесінші, ол күрделі жанжал, яғни конфликттер жағдайында азаматтар мен қарым-қатынаста педагогикалық психологиялық амалдарды қолдана білуді жетілдіру. Алтыншымыз, ол әртүрлі категориядағы азаматтар мен психологиялық қатынасты орната білу және дағдыны жетілдіру мен дамыту. Жетінші, қызметкерлерді өзін-өзі реттеу және өзін-өзі басқару амалдарына оқыту және оларда тұлғаның эмоционалды ерік сапаларын дұрыс дамыту. Сегізінші, ерік дағдылары мен ерік белсенділігін қалыптастыру. Тоғызыншы, ол жедел қызмет қызметіндегі келеңсіз жағдайларда өзін-өзі алып барудың психологиялық тұрақтылығын қалыптастыра білу. Оныншы, ол жұмыстағы психикалық қиындықтарға дайындау. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты: ішкі істер органдары қызметкерлерінің кәсіби қызметтің психологиялық қиындықтарын сәтті жеңуге психологиялық дайындығын дамыту, олардың кәсіби психологиялық білімін, дағдыларын кәсіби психологиялық
дайындығының кәсіби маңызды қасиеттерін қалыптастыру және сол арқылы олардың алдында тұрған міндеттерді сәтті шешуді қамтамасыз ету. Психологиялық дайындықтың негізгі міндеттері ол ішкі істер органдарындағы стресс факторлар. Олар ішкі істер органдары қызметкерлерінің психологиялық тұрақтылығын жоғарылатуға арналған. Сонымен қатар жедел қызметіндегі қандай да болмасын қауіпті және қиын жағдайда барлық кәсіби әрекеттерді жоғары тиімділікпен орындауға мүмкіндік беретін қызметкерлердің психологиялық сапасын жоғарылату, дағдарысы мен іскерлігінің негізгі сипаттамаларын қалыптастыру болып табылады. Міндеттерді шешудің психологиялық тұрғыдан қаныққан жағдайында мағыналы іс-қимыл жасау үшін қажетті қолданбалы психологиялық біліммен қаруландыруымыз қажет. Кәсіби психологиялық дағдылар мен біліктіліктерді қалыптастыру керек. Кәсіби қызметті табысты жүзеге асыру үшін ол маңызды кәсіби психологиялық қасиеттерді, яғни арнайы қабілеттерді дамыту керек. Психологиялық дайындық бұл жедел қызметтің нақты және маңызды психологиялық сипаттамаларына сәйкес және оны жүзеге асырудың қажетті алғышарттарының бірі болып табылатын қызметкердің қалыптасқан және дамыған психологиялық сипаттамаларының жиынтығы болып табылады. Ол төрт компоненттер тобынан тұрады өзі. Оның бірінші компоненті ішкі істер органдары қызметкерлерінің кәсіби психологиялық бағдарлануы мен сезімталдығына қойылған талаптар. Оның ішінде ұмтылу, қызығушылық және жағдайлардың психологиялық аспектілерін және ол айналысатын адамдардың психологиясын түсіну қабілеті. Екінші компоненті ол ішкі істер органдары қызметкерлерінің кәсіби іс-әрекеттер мен тактиканың тиімділігінің психологиялық аспектілері бойынша дайындығы. Ол кәсіби әрекеттер тиімділігінің психологиялық жағдайларын түсінуде және оларда құрылуын қамтамасыз етуде көрінеді. Үшінші компонент ол кәсіби іс әрекеттерді жүзеге асырудың психологиялық құралдарын, яғни сөйлеу және сөйлеу емес қарым-қатынас құралдарын шебер пайдалану. Жедел қызметтік міндеттерді шешудің жоғары тиімділігін қамтамасыз ететін психологиялық әдістерін барлық кешенін қолдана білу. Төртінші компонент, яғни бұл біздің соңғы компонент, бұл дамыған кәсіби байқау және қызметкердің есте сақтау қабілеті. Оның ішінде психологиялық тұрақтылық, қызметкердің психологиялық күрделі, эмоционалды, шиеленіскен, қауіпті және жедел қызметтік әрекеттің жауапты жағдайларында тыныш және сенімді әрекет ету қабілетінен көрінеді. Енді тақырымыз бойынша екінші сұраққа көшсек, ол ішкі істер органдары қызметкерлерінің кәсіби психологиялық тренинг әдістері. Яғни біз бәріміз білеміз тренинг деген не екенін, білетін шығармыз бәріміз. Психологиялық тренинг ішкі істер органдарында оқытудың маңызды түрі болып табылады. Кәсіби психологиялық тренинг ол қызметкердің жеке басының кәсіби маңызды қасиеттерін тиімді дамытуға мүмкіндік беретін енді мақсатты жаттығулар мен жаттығулар жүйесі болып табылады. Ішкі істер органдары қызметкерлерінің психологиялық тренингінің мазмұны мен мазмұны мыналарды қамтиды. Қызметкердің қылмыспен күреске психологиялық дайындығын қалыптастыру,
Екіншісі, ол ерекше жедел қызметтік әрекеттің түрлі аспектілерінде психологиялық бағдарлауды дамыту болып табылады. Үшінші, кәсіби маңызды танымдық қасиеттерді қалыптастыру және дамыту. Төртінші, әртүрлі санаттағы азаматтармен психологиялық байланыс орнату, дағдылары мен қабілеттерін жетілдіру және ол дамыту. Бесінші, жедел қызметтік әрекеттің түрлі жағдайларында рөлдік мінез-құлық дағдыларын қалыптастыру. Алтыншысымыз ол азаматтармен қарым-қатынастың күрделі жанжал жағдайларында ықпал етудің психологиялық педагогикалық тәсілдерін қолдану білігін жетілдіру. Жетінші, жедел қызметтік әрекеттің қауырт жағдайларында ол өзін ұстай білудің психологиялық тұрақтылығын қалыптастыру. Тұлғаның жағымды эмоционалды еріктік қасиеттерін дамыту, ол қызметкерлерді өзін өзі реттеу және өзін өзі басқару тәсілдерін үйрету. Ерік жігердің белсенділігі мен ерік жігердің дағдыларын қалыптастыру, жұмыстағы психикалық жүктемелерге дайындық. Сосын 11-ші, қызметкерлердің қылмыспен күреске психологиялық дайындығын қалыптастыру. Психологиялық дайындықтың жүргізу үшін кәсіби психологиялық тренингтің келесі негізгі әдістері қолданылады. Ол біріншісі танымдық қасиеттер тренингі, яғни кәсіби есте сақтау қабілетін, кәсіби байқағыштықты және кәсіби қабылдау тәжірибесін жинақтау, кәсіби сезімталдықты дамыту бойынша жаттығулар. Екіншісі ол коммуникативті тренинг, психологиялық байланыс пен сенімді қарым-қатынас орнату дағдыларын игеру. Жедел қызығушылық танытатын адамдарға психологиялық әсер ету. Үшіншісі ол рөлдік жаттығулар, ол рөлдік гимнастиканы жүзеге асыру арқылы сөйлеу және сөйлеу емес құралдарға осы құралдарды қолдану кезінде импровизация қабілетін дамытуда берілген рөлге сәйкес келетін сыртқы белгілер беретін арнайы жаттығулар. Төртіншіміз ол психиканы реттейтін жаттығулар, эмоционалды еріктік процестерде өзін-өзі реттеу дағдыларын игеру, адамның эмоционалды жағдайларын реттеуге, шамадан тыс шиеленісті жеңілдетуге және оны қызметкердің қызметінде белгілі бір оң көзқарас қалыптастыруға мүмкіндік беретін өзін-өзі реттеудің қарапайым әдістерін қолдану, дағдыларын игеру. Психотехникалық ойындар. Келесіміз ол ішкі істер органдарының қызметкерлерінің психологиялық даярлаудың тиімді әдісі, ойын, мінез-құлық құралдары арқылы белгілі бір қасиеттерді қалыптастыру үшін қолданылады. Енді осы тақырыбымызды қорытында кетін болсақ, ішкі істер органдары қызметкерлерінің кәсіби қызметтің психологиялық қиындықтарын сәтті жеңіп, психологиялық дайындығын дамытып, олардың психологиялық білімін, дағдыларын, кәсіби психологиялық дайындығының кәсіби маңызды қасиеттерін қалыптастырып, және сол арқылы олардың алдында тұрған міндеттерді сәтті шешуді қамтамасыз ету қажет. Сонымен біздің бүгінгі бейне дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет, назарларыңызға рахмет.